Алматылық ару отандық рэперлердің бейне баянына түсем деп, бармағын тістеді. Бойжеткен тіпті актриса атанамын деп, туыстарынан айрылған. Олай болса, жас қыздың тағдырына тәлке болған туындыға назар аударайық. Мамасының, папасының, сүйген жарының Ойында шыңғыз, қарындасының Қойнында шыңғыз. Осыдан 2 жыл бұрын Аш Қазақ Про деп аталатын рэп орындаушылар елімізді ерсі бейне баянымен дүреткізген еді. Жезөкше деп аталатын әнге түсірілген бұл клипті көпшілік сынады. Намысы барлардың жүрегі жылады. Оның сезімі өлгенде өлді жүр. Аталмыш туындыда басты рөлді жалаңаш күйде сомдаған Малика есімді ару Алматы қаласының тұрғыны болып шықты. Ол араға 2 жыл салып бейнебаян түсірген жігіттерді сотқа бермекші. Себебі... Мен Аш Қазақ Про клипіне түскем, бір келісім беріп, ол клип эксперимент түрде түсірілген, интернетке шықпайды деп. Осы бірнеше уақыттан кейін мен клипті интернеттен көрем, сол үшін өз кеумен ажырасамын. Жалғыз баламен үйде қалдым. Сол клип үшін мен Шыңғысты соттатамын. Өзін жәбірленуші санаған жалғыз басты ана рэп орындаушыларға қарсы арыз жазған. Бұрынғы Аш Қазақ, ал қазіргі кезде өздерін жиһангер деп атап жүрген жігіттер керісінше актрисаның өзін айыптады. Енді ол қыз кәмелетке толған қыз болатын біріншіден. Екіншіден өзі жұлқынып келген клипке түсейінші, сендердің клиптеріңе түсейінші, сендердің шығармашылықтарыңа ұнайды. Сосын біз әзілдеп айтқан болатынбыз. Егер сен түсіреміз, егер жалаңаштан түсетін болсаң деп. Сондықтан ол қыз бірден келісе қойды. Бізді дегенде нақты мені сотқа беретін оның ешқандай жөні жоқ деп есептеймін. Өнер иелері Маликаның өзін кінәлап қоймайды. Бұл оқиғаны тікелей қалта қалыңдатудың бір амалы деп отыр. Мен ойлағаным ол қыздың діттегені ақша өндіру. Сол ақшаға тіреліп тұр, яғни осыдан бір пайда көріп қалайын деген мақсатпен жасап отыр менің ойымша. Көпірген көше әншілері әлгі қыздың өзіне қарсы арыз жазбақшы. Өзі кінәлі, осы тығырыққа өзін өзі тіреген қыз ол. Егер де сотқа беріп жататын болса, біз соттасамыз оған қарсы. Осылай клипке түсемін деп өміріне өрт қойған ару мен жиһангерлік жігіттердің арасындағы да өршіп кетті. Не де болса оқиғаның дұрыс бұрысы құзырлы органдардың еншісінде.